Бүгін елімізде индустриялық бағдарлама бойынша бір мезетте 20-дан астам серпінді жоба іске қосылды. Тәуелсіздік күні қарсаңында өткен айтулы оқиғаға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қатысып, барлық аймақтарда жүзеге асқан өндірістердің тұсаукесер рәсімін жалпыұлттық телекөпір арқылы көрді. Ал Ақтөбеде тағы бір ірі кәсіпорын үй құрылысы комбинаты ресми түрде іске қосылды. Енді мұнда 100-ге жуық адам тұрақты еңбек ететін болады. Салтанатты рәсімге облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Индустриализация күнінде өткізілген жалпыұлттық телекөпір барысында 14 облыс пен Алматы және Астана қалаларында мұнай, газ, металл, құрылыс материалдары, ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаратын кәсіпорындар бүгіннен бастап өз жұмыстарына кірісіп кетті. Барлық аймақтармен телекөпір барысында тікелей эфирге шыққан елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бүгіннен бастап индустриалды инновациялық бағдарламаның баянды жүзеге аса бастағанын айтты. Енді міне ел болу үшін басқа жұрт сияқты мынандай товарлар шығаруымыз керек. Мұнай, газ, алтын, күміс, металдың бар болғаны Құдайға тәуба, бізге берген бақыты ол, қалтамызда жатқан байлық шықайда кетпейді. Бірақ та біз бір түйір рудасы жоқ, оңтүстік Қытай құсап, бір түйір заты мұнайлары жоқ елдер құсап, Швейцария сияқты, анау Швеция сияқты өркендемесек болмайды, қалып қаламыз, басқа елдің шаңын жұтатын боламыз. Бірақ ол біздің жолымыз емес. Біздің Қазақстан басқа жолмен түсіп, сол елдердің алдына түсуге ұмтылған халық. Солай ғой. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің индустрияландыру бағдарламасына енген әрбір жобаны ресми түрде іске қосты. Олардың қатарында Ақтөбедегі үй құрылысы комбинаты да бар. Кәсіпорын тек өңір ғана емес, бүкіл республика үшін де ең маңызды өндіріс орындарының бірі. Уважаемый Нұрсұлтан Абишевич, на построенном с нуля комбинате. Құрметті Нұрсұлтан Абишұлы, біздің кабинатта шығарылған өнімдер үй құрылысын екесе аз уақытта салуға мүмкіндік береді. Жалпы құны 3 миллиард теңгеден асады. Ең бастысы, бұл салада қазақстандық мазмұнның арттыруына септігін тигізеді. Ақтөбелік ірі кәсіпорын елбасының көңілінен шықты. Мемлекет басшысы өз кезегінде өндіріс орнын ресми түрде іске қосуға рұқсат етті. Это очень важно. Мы же поставили задачу, чтобы Актюбинск стал одним из самых развитых мегаполисов Казахстана. Поэтому разворачиваем жилищное строительство, выделяются средства. Новый микрорайон возле города строится. Красивые дома, архитектурные, выразительные объекты стройте. Желаю успеха новому комбинату. Очень важное. Запускай. Үй құрылысы комбинаты индустрияландыру бағдарламасының екінші 5 жылдығына енген Ақтөбе облысындағы ең маңызды жобалардың бірі. 2014-2016 жылдары құрылысы жүрген өндіріс орнының жалпы құны 3 миллиард теңгеден асады. Даму қоры арқылы несие пайызы субсидияланып, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында инфрақұрылым желілері тартылған. Енді мұнда жылына 50 мың шаршы метрлік тұрғын үй құрылысына қажетті өнімдер шығарылады. Қабырғасының бәрі осы зауыттың ішінде шығарылады. Қабырғасы 3 қабатты болады. Ол жылытылған, ол біздің Ақтөбе облысына ең қажетті қалыңдық. Және де ішкі қабырғалары, төбе жабындылары фундаментінен бастап төбесіне дейін өзіміздің өнімдерімізді шығарамыз. Зауыт толық қуатына келесі жылы көшеді. Өнімдердің сапалы болатынына кепілдік бар. Негізінен жұмыс атақты германиялық Уккемен технологиясымен жүргізіледі. Өндіріске қажетті үздік мамандар да жеткілікті. Бүгінде мұнда 80 адам тұрақты еңбек етуде. Осы комбинат ашылғалы бері жұмыс жасап жатырмыз. Жағдайымыз жалпы жаман емес. Осында үй құрылысына қажетті материалдар шығарып, үлесімізді салдырып жатқанымызға өте қуаныштымын. Әрі қарай осындай тұрақты жұмыс орнында жасаймыз деп ойлаймын. Жалпы еліміздің индустрияландыру картасына Ақтөбе облысынан 94 жоба енген. Оның 81-і алғашқы 5 жылдықта жүзеге асып, мыңдаған адам жұмыспен қамтылды. Ал ел бойынша 2010 жылдан бері құны 5 триллион теңге болатын мыңнан астам жаңа өндіріс орындары іске қосылған. Нәтижесінде жүздеген мың жұмыс орны ашылды. Жалпыұлттық телекөпір барысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев елді индустрияландыру бағытында үкіметке бірқатар тапсырмалар жүктеді. Сондай-ақ салтанатты шарада мемлекет басшысы парыз және алтын сапа байқауларының жеңімпаздарын марапаттады. Ал атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы алтын сапа және Қазақстанның үздік тауарлары байқауына қатысқан кәсіпорын басшыларын марапаттады. Оның қатарында жаңа Әлжан ұн комбинатының директоры Қанат Тапаев пен үздік ұжымдық келісімшарт категориясы бойынша бірінші орынға ие болған Сағыз Петролиум Компани серіктестігі де бар. Анурбек Мырзатайұлы, Мирлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе.